Сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге өте дәмді түрік маклюбе тамағын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге ең бірінші майымызды жақсылап қыздырып аламыз. Пиязымызды жақсылап қуырып алғаннан кейін артынша етімізді саламыз. Етімізді де өте жақсылап қуырып аламыз аспай. Осылай қуырылған етіміздің үстіне кішкене тұз. Сонымен қатар приправа салдым, қара бұрыш. Сонымен қатар зіре салып бәрін бірге қуырып алдым. Дәл осылай қуырылған етіміздің үстіне мен су құйып бұқтырып қойдым. Ал енді артынша бөлек сковородкаға мен бөлек сәбізімізбен картошкамызды қуырып алдым. Және де одан қалған майға күрішімізді алып, жақсалап, тоже бір қуырып алдым. Ал етімізді жаңағы суымен бұқтырып, бөлек алып қойып қойдым. Яғни еті өте жұмсақ болып шығу үшін оны бөлек суға қайнатып қойдым. Өзінің суына, ал мінеке бізде мынаяқта күрішіміз дайын болып жатыр. Кішкене қуырылғаннан соң бөлек кастрюльге майды кішкене қыздырып, оның артынша пиязымызды осылай домалақ-домалақ етіп саламыз. Оның артынша жаңағы суда бұқтырылып тұрған етімізді саламыз. Етіміз өте жұмсақ болады. Оның артынша сәбіз. Сәбізді бұдан да көбірек салсаңыздар болады. Бізде сәбізді онша ұнатпайтын болғандықтан мен кішкене салдым. Өз қалауыңызша сала берсеңіздер болады. Сонымен қатар үстіне картошка, және де біреулер баклажан салады қуырылған. Енді өз қалауларыңызға қарай сала берсеңіздер болады. Мінекей мен картошкасын салып болғаннан кейін, оның артынша жаңағы қуырылған күрішімізді салдым. Мінекей күрішіміз енді қаты қуырылмайды, кішкене бетіп майына кішкене қуырып алсаңыздар болғаны. Оған артынша кішкене тұз салып жіберіңіздер. Тұз, сонымен қатар приправа. Ал енді жаңағы біз судың орнына мен жаңағы етімізді бұқтырылған суды құйдым. Ол өте ерекше дәм береді екен. Яғни әшейін судан жаңағы еттің суын құйып, оның артынша тағы да кішкене қайнатылған су құйып, суы тартылғанша кішкене күттім. Мінекей суы кішкене тартылғаннан кейін артынша бетін жауып, астын азайтып қойып қойдым. Ал енді артынша маклюбенің өзінің салаты бар. Яғни сол салатты дайындаймыз. Свежа салат. Кәдімгі оған бізге пияз, помидор және де қияр керек болады. Зелень салсаңыздар болады артынша. Не болмаса біреулер марковча салатын салады. Ол енді өзіңіздің таңдау еркіңізде. Мінекей артынша зелен салып, салатымызды дайындап қойдым, тұзын салып. Ал енді менде видеода маклюбені қалай салғаным көрінбей қалған екен, түспей қалған екен видеоға. Сол үшін мінекей бірінші күрішті салып болған. Маклюбені салған кезінде ол кастрюльге жабыспай шығады, яғни күйместен және де жан-жағына салатпен кефирді құйып ұсынасыздар.